Қазақстанда 222 Ұлы Отан соғысының ардагері бар. Қан майданда болып, елін жерін жаудан қорғаған батырларымыздың басым бөлігі, яғни 44 ардагеріміз Алматы қаласында тұрады. Соғыс ардагерлері ең көп қоныстанған екінші мекен Қостанай облысы. Ол жерде 20, ал Шығыс Қазақстан облысы мен Жамбыл облыстарының әрқайсысында 17 батырымыз ғұмыр кешуде. Әріптесім Самал Қабышева көзі тірі ардагердің бірін жеңіс күнімен құттықтап қайтты. Жетісу жерінің төрі Талдықорғанда ғұмыр кешіп жатқан соғыс ардагерінің бірі Ысқақ Құсайынов. Қарт майдангер 100 жаста. Көз тимесін әлі тың. Өзі тұрып, өзі жүреді. Күтімі де жақсы. Ол қан майданға өз еркімен 1942 жылы 18 жасында аттаныпты. Бозбала Амур әскери теңіз флотының зенит дивизиясында әскери борышын өтеген. Ерлігі еленбей қалмады. Омырауы медаль орденге толы. Ысқақ атамыз соғыстан кейін оқуын тәмамдап, бастауыш сыныбының мұғалімі болып, бар ғұмырын ұстаздыққа арнаған, ғасыр жасаған 100 жастағы ардагеріміз еліміздің бірлігі бекем, ұрпағы саналы болсын деп батасын берді. Бұл жерін балдан өте берсін, ойлаға бастасар жете берсін. Ағай суғандардың арасында береке бірліктері, күш қуаттары бірліктері жұмыс істегісі ойлаға бастасын жетеді. Биыл елімізде көзі тірі қалған 222 соғыс ардагеріне 1,5 миллион теңгеден беріледі. Ұлы жеңістің туын желбіретуге үлес қосқан ардагерлерімізге бір жолғы материалдық көмек көрсету үшін 4,6 миллиард теңге ел қазынасынан бөлініп отыр. Бір реттік төлем жасап жатырмыз. Оның ішіне кіретін біздегі тыл ардагерлеріміз бар. Ұлы Отан соғысында қайтыс болған жауынгерлердің жұбайлары, сонымен қатар Ұлы Отан соғысына теңестірілген ардагерлеріміз кіреді. Ерлік елге мұра, ұрпаққа ұран. Жетісу облысының көшелеріне соғыс ардагерлерінің билбордтары осылай ілінген. Мақсат өскелең ұрпаққа батыр аталарымыздың ерлігін дәріптеп насихаттау. Самал Қабышева, Мерей Толқынов, Информбюро, Жетісу облысы.